Құрылышу мұндан 39 жыл мұрда башталып, қаражаттың тартыштығынан улам бүтпей келген Жалалабаттағы номер 44-ші Фурхат мектебі 1 сентябрда пайдалануға беріледі. Ушыл тапта құрылыш іштері 95%-ға бүткірілген. Үч қаваттан тұрған бұл мектеп 610 орынға лайықташқан. Бұға чейін 639 оқучы 3 нөметменен авариялық авалдағы имаратта оқып келсе, еме заманбап білім ояда 1 нөметті оқу жүргізілет. Ал үчін бардық шарттар түзіліп жатат. Азыр бір әлі мұна масадан деген айлдинле балдар келіш отат, 1-ші класқа 60 оқучын ле азыр қаул алаламды. Бұл мектепке көчіп қала тұрған болсақ, 150 оқучыны 1-ші класқа қаул алсам бола тұрған. Шарттары оқылды. Екіншісі, бұл мектепке көтсек, бардық шарттары бар. Проекте қошылған екен, бардық емеректе республиканский бюджеттің өзі келіп, проекте өзі қошылған келіп емеректері түшті. Доска, парта и компьютерлер ділі келет деген айтып тұршат азыр. Мектеп пайдалануға берілбегеніменен 2014 жылы бүткіл дүйнелік азық-түлік долборының қаржылосында ыссық тамаққа өту үшін ашқанасы жана спорт залы оңдолып пайдалануға берілген болчу. Мұндан улам бұл пайдаланылып жатқан бөліктерді да оңдоп түзөдөн өткөрүү үшін жақын қарада чечим қабыл алынып, ушул тапта алда республикалық қазынадан қаржыланып оңдоо иштери башталды. Спорт зал бүгүнгө чейин пайдаланып келгендиктен курулушу эскирип, колдору эскилиги жетип калганына байланыштуу колдору жаңыланып отат, полдар толық бойдан демонтаж болды. Мына өзіңіздер көргендей дуалдары дағы толық бойдан көшіріліп, қайрадан шуалып, қайрадан даярдалып отат, дайнектер алынды, дайнектер жаңыланып отат. Спорт залда дуалдары көшіріліп, толмур дағы ойдан қалады. Жаңа баскетболный, волейболный шиттері жаңыланып алмаштырылады. Ушол дуалдары толық бойдан шундай демонтаж болып, онан қайыр башына шуалады. Фурхат билим уясына ырыс, масадан жана дөмөр болуп 3 айылдын окуучулары кабыл алынат. Дегенменен калктын саны көп болгондуктан эски мектепке окуучуларды батырууга шарт жок болчу. Мындан улам ата-энелер башка билим уяларга балдарын берүүгө аргасыз болгон. Эгер бул мектеп бүтүп калса, мындай көйгөй жоюлат. Ушул мектепке жакын жерде жашайбыз мектепте. Бул мектепте эми келечеги баары жакшы дейт, бүтүп калса жакшы дейт. Ушул неберелер баары ушул жерде окуса, жакын мектепте. Астыра бар бастан бул жерде жакшы болот эле. Тезирээк бүтүшүн каалайбыз мектепте бастан эле. Ушу бүтүп кетишине. Азыр неберелериңиз кайсы жерде? Азыр менин неберелерим азыр 2-3 жерде окуйт. Бири Бабурда, бири Пырыстын мектептерде окуйт. Олордун эми бир жерде окуса бул мектепте жакшы болот эле мына жерде. Эске салсак 85-ci жылы курулушу башталган бул мектептин сметалык баасы ошол маалда 55 миллион сомго баланса, 2 жылдан бери курулуш иштери жанданып 80 миллион 877 миң сом каражат жумшалып бүткөрүлүп жатат. Жаңылай Болотбекова, Манас Назаров, Жалал-Абад шаары.